елімізде аптапыстықтан тұрақта тұрған көліктер өртеніп жатыр тіпті қызыл жалының кесірінен қасында тұрған өзге темір тұлпарлар зақымынанған жағдайлар жиілеген мәселен Павладарда соңғы бес күнде үш автокөлік отқа оранған өртенген темір тұлпардың шығынын өндір балуға болама, мұндай жағдайда не істеу керек мамандар пікірін едік сақтандыру компаниялары көлік өздігінен өртенген жағдайда өтем жасамайды бұл келісім шарта да көрсетілген тек автокөлікті біреу қасақана өртеген жағдайда немесе басқа да зақым келтірілген кезде өтемақы толықтай беріледі яғни сақтандыру компаниясы қосымша келісім болған жағдайда ғана төлем жасайды ал заң талап ететін қарапайым сақтандыру тек жол көлік апатында көмек береді дейді мамандар төтеншеліктер көліктердің кенеттен үртке орануына деген факторлар әсер етуі мүмкін дейді ең басты себеп электр сымының қысқа тұйықталуы екен бұл әсіресе ескі көліктерді жиі болады Мұнда жағдайда темір тұлпар санаулы минуттың ішінде айналады алдын алу үшін әуелі көлікті техникалық байқаудан жиі өткізіп тұрған жөн және темір тұлпарды тұраққа қойергезде кезде мейлінше рұқсат етілген орындарға басқа көліктерден алысырақ қалдырған абзал